Мен Есболат Тоқтағазұлы боламын. Мен қазір осыдан неше жыл бұрын, яғни 2013 жылы 4 айдың 27 күні Қытайға жер шаруасымен ыңғайлап келемін деп Қытайға кеткен әкем Тоқтағазы Әліпбайұлы мен имам ағзам Тоқтағазы ұлын сол жақта қазір Қытай үкіметі жібермей отыр. Қытай үкіметі қазір ол кісілердің барған қазір тұрған тұрақ жайы Шинжаң өлкесі Санжы қаласы Жемсір ауданы Шиянху ауылында. Ол кісілер сол жаққа барған жер шаруасымен жерімізді, үй мүлкімізді ыңғайлап келеміз ол жаққа деп. Барғаннан кейін ол кісілер бір шырғалаңға ұшырап, әкем белгілі дәрежеде сырқаттанып қалғандықтан бауырым соған қарап неше жыл шыға алмай қалған. Ал енді онан кейін қайтайын десе осы жаққа ол кісілердің паспорттарын жергілікті үкімет, яғни ауылдық сақшы мекемесі жинап алған. Ол кісілерге паспортын қолына бермей, ол кісілер осы жаққа шыға алмай отыр. Және ол кісілер ешқандай кәсіпсіз бірдеңе істейін десе қолында куәлігі жоқ, азаматтығы жоқ. Қытай сөзімен айтқанда шымпынжыңы жоқ, ешқандай жұмыс жасай алмай қиыншылықты отыр бастарына. Және осы жерге келе алмай отыр. Қазақстанға қайта алмай отыр. Сол кісілердің осы жаққа қайтуына мен талап қылып отырмын, қайтып осы жаққа жіберсе, сол кісілерді паспортын берсе деп. Мен сол имам ағзамға хабарлассам бағана ғана, яғни дәл бүгін 2019 жылы 1 айдың 10 күні сол имам ағзамға хабарлассам, оны жергілікті үкіметтің сақшы мекемесі шақырып алып, сен шығар екі жол бар. Бірі Қазақстаннан тапсыру алдырып, осы жақтан Қазақстан азаматына бас тартып, осы Қытай елінің азаматы болуыңа жұмыс жасайсың. Екінші, сені 2 ай қамаққа аламыз. Қамақ жазасын уақытын өткізгеннен кейін барып, адам басына 20 мың юан, Қытай жұңго пұлымен 20 мың юан адам басына штраф саламыз деп, оны жібермей отыр ол кісілерді. Сол кісілерді осы жаққа жіберуін талап қыламын. Сіздерден көмек сұраймын.